Bizden Әулеттен тек әкеміз ғана тірі қалды. Қалған бауырларының бәрі түгел аштан қырылды. Қазақ даласында аштықтың азабы мен қасіретін тартпаған отбасы қалмады. Аталарымыз Қытайға соған мәшіне. Көбі жол азабын көтер алмай, көз шықты. Содан бері талай көктем, талай жаз. Қаншама күз келіп қыс өтті. Жылдар жылжып, ғасыр өтіп барады. Қазақтың сүйегі сайын далада шашылып көмусіз қалды. Сұрауы болмады. Қаралы жылда саяси қуғын сүргін, ұлт жадынан өшіруге болмайтын қасірет. Арада 100 жыл өтті. Біз сома жолдардың картинасын қалай қалпына келтіре аламыз? Көшіп кетті, қырылып қалды. Қасіретті қасір болды. Бәрін де бүгін зерттеу керек. 50% of Kazakhs. Аштықтың себебі мен салдары, жаңа көзқарас, дәлелді деректер мен әділ баға. Қарағанды өңірі. Сан тарихтың куәсі болған арқа даласы, шежірелі шет ауданы, айналасы қорымға толы Ақсу аюлы аулы. Шет аудан деген ауданның орталығы Ақсу аюлы деп аталады жер. 1928 жылы аудан құрылған. Сонда жасаған санақ бар, сонда 48 мың, 311 таза қазақ болған, таза қазақ. Сонда жеті 150 ма сонда ғана орыс болған. Содан қырғын аштық, сұмдық аштық болған. Содан 33 жылы қайтадан санағанда барып жырағы 5020 адам тұрған. Шет ауданның тумасы жазушы Кәмел Жүністегі кеңес тұсында қудалауға ұшырап, Сібірге айталды. Мектепте Дарвиннің іліміне қарсы шығып қара тізімге ілікті. Ер жеткенде ерлер партиясын құрғаны үшін айыпты болды. Есеп деген партия құрдық. Оның аты елін сүйген ерлер партиясы деген сөз ғой. Сонымен соттап жайымызға кеттік қой. Қаламгер түрмеден босап келген соң туған жерінің тарихын зерттеуді қолға алды. Жазушылықпен айналысты. Оның ішінде аштық тақырыбын терең зерттеп, апат романын жазып шықты. Кітапқа енген және бізге ұсынған құжаттарды кезінде архивтерден тауып алған. Латын әрпімен жазған екен, қазақша жазған екен. Мал басының санын деп жазған 32-33 жылдарында деп. Қарасам, жағында графа, графасымен адамның саны тұр. 33 жылы қанша қазақ болды, 31-де қанша қазақ болды, 32-де қанша қазақ болды, 33-де қанша қазақ тірі қалды. Цифрмен тұр. Қанша байды құртты, қанша орташаны құртты, қанша қыдың құлақты құлақтап сотты, соның бәрі есебімен тұр. И малдың саны тұр. Жылқының саны бәлен, қойдың саны бәлен, сиырдың бәрі тұр. Мен енді жаңа жазып алғаннан кейін үш күннің ішінде аудандық газетке жариялатып жүрдім. Иә, бұл бір ғана аудан көлемінде белгілі болған деректер. Ал жалпы Қазақстан бойынша ашаршылық құрбандарына қатысты статистика қандай? Бұл жағы әлі нақтыланған жоқ. Бұл үшін ең алдымен қазақтың саны әуелде қанша еді? Алғашқы сана қай кезде жүрді деген сауалдарға жауап беруге тырысайық. Ең бірінші дерек қазақ халқының саны жөніндегі
1897 жылғы Ресей империясындағы халық санағында белгілі болды. Сол санақ бойынша қырғыздар 200 мың адам, түркмендер 280 мың адам, тәжіктер 350 мың адам, өзбектер 720 мың адам деп белгіленген. Ал қазақтар қанша болды десек, 4 миллион 84 мың адам деп белгіленген. Яғни Орта Азия халықтарының бәрін қосқанда қазақтың жартысындай болып тұр. Қазақтың саны осыдан кейін қалай өзгерді? Ашаршылықты шынайы бейнелеген Ақбози романның авторы Смағұл Елубайдың айтуынша, көбі 20-шы ғасырдың басында Әлихан Бөкейхановтың «Әлхамдулилла» 6 миллион болдық деген ауызша дерегіне сүйеніп келді. Бірақ қазақтың саны одан көп болған. 1920-21 жылдары Қазақстан автономиялық республикасы жариялана салысы менен оның тарихи институты ашылған болатын. Сол институттың директоры болып Александр Чулошников деген орыс тарихшысы тағайындалды. Ол Қазақстан тарихы туралы монография жазуға кірісті. «Очерк истории Киргиз Кайсак» деген монографиясы жарық көрді. Сол кітап менің қолымда қазір. Сол кітапта революцияға дейінгі қазақтардың саны 8,5 миллион деп көрсетілген. Кеңес тұсында статистика төгілі, аштық тағырбын қозғауға тыйым салынды. Адам санына қатысты ақпараттың әртүрлі болуы осыдан. Ал шағында жарияланған құпия деректерде қазақ санына қатысты дерек мүлде басқа. Архив Октябрьская революция дейтін болған екен. Сол архивте өте құпия деген грифпенен бір папка жатыр. Оның номер менде бар, ол папканың. Сол папкада Ресейдегі түркі халықтарының ішіндегі ең көбі қазақтар. Олар сол 2 миллионнан астам шаршы километрді алып жатыр. Оның қазіргі саны 10 миллион халық деп жазылған. Енді сол қазақтың қаншасы қырылды, қаншасы аман қалды деген сауалдарға жауап берейік. Бұл үшін ең алдымен алғашқы аштық қалай басталды? Жалпы қазақ таласын жайлаған нөбет нақты қай кезеңдерді қамтыды? Тарихтан мәлім, 20-шы ғасыр қазақ үшін қасіретті ғасыр болды. Жойқын революциялық дүмпулер, ақ патша тақтан құлағаннан кейін, екі қос билік орнағаннан кейін, одан кейінгі большевиктердің тарих сахнасына шығуына қатысты қазақ қоғамында да үлкен тарихи сілкіністер болды. Оның барлығы өзінің салмағын салмай кеткен жоқ. Атам заманнан келе жатқан салты, дәстүрі, соның барлығы бір күнде өзгерді. Ақпан төңкерісінен Ресей империясының дәуірі аяқталды. Монархияның күні өтті. Қазан төңкерісінің нәтижесінде билік басына Ленин бастаған революционерлер келді. Сол кезде Лениннің идеалистік сондай ойлары болған. Мына бүкіл өмірді билікті қолына алғасын, бәрінде коммунистік негізге 1-2 жылдың ішінде ауыстыруға болады деген. Ал енді коммунистік идея деген ол бүкіл әлгі қажетті адамға қажетті бүкіл нәрселерді, оның ішінде азық түлікті бір орталықтан таратып беру. Кімге неше қандай азық керек, солардың бәрін таратып береміз деген сондай идеалистік ойлар болды. Ленин расында соған сенді. Ол біріншіден. Екіншіден оның әлгі кім жұмыс істемейді, сол тамақ жемейді деген лозунгы ол тікелей солай жасады олар. Кеңес үкіметіне жұмыс істемесең, сен аштан өлесің. Осылайша жаңа билік жаңа қоғам құруға кірісті. Қазан төңкерісінен кейінгі қызыл террор, қанқұйлы саясат, жаппай тәркілеу, ақ пен қызылдың қырғыны қазақ даласындағы нөбеттің басы ғана еді. 1918-де азамат соғысы болды. Қазақстанның үстінде қызылдар да жосып өтті, ақтар да жосып өтті әскерлері. Солардың бәрі азық-түлік үшін
Kazak ağırların malını tonadı. Neticesinde 19. yılı aşarçılık oldu. Olcayla Sovetlerden bir tötünçe siyezinde sol Sovetlerden bir başçısı Turar Rıskulup 1,114,000 Kazak karıldı deyip melimdedi. Ol tarifi dokument. Ol bargazır. Sudan keyin aradan 2 yıl öte salısı menin 21-22 yılları tağı da aşarçılık, sonunda aşarçılık bu Kazakistan'da. Bul Kazak dalasında bolgan alğaşka aşarçılıkka qatısı derekter. Alda köşpeli qoğumda budan da sumduk, budan da kıyın kezengder kütüp durdu. Bir bayağı Kazak'ın qoğumda tutas əuletti, oruğu menen, taypası menen, ağayını menen asırıp oturgan baylar boldı. Қаныш Сәтбаевтың жазуында бар дерегінде 1929 жылы 500 байды кәдімгі үйі мен бала шағасы мен дүниесін тәрк еткізіп бәрін Сібірге Ичкенге айдады деген. Ал оның алдында жаңағы 21 жылғы яғни 100 жыл толып отырған мына алғашқы ашаршылықтың толқыны. Ашаршылықтың екінші толқынына әскери коммунизм саясаты себеп болды. Яғни кеңес үкіметі өзінің өнеркәсібін, жұмысшы күшін, қызыл армияны азықпен қамтамасыз ету үшін халықтың наны мен малын күштеп тартып алды. Протразверская деген саясат барлық жерде болды. Барлық жерде ашаршылық орын алды. Енді бұл ашаршылықтан қанша халық қырылды Қазақстанда дейтін болсақ, İki türlü derek var bizde. Birinci derek ol, Pravda gazetine yarayangan Safarov degen komissardın dereği, o yerde 1,000,000 Kazak kırıldı deydi. İkinci derek, Aşarşılıkpın Kürüz Komissiyasının bir başçısı bolgan Muhtar Əwezov, 1,700,000 Kazak kırıldı dedi. 22. yılı yasağın bir bayandamasında. Қазақ таласындағы қаралы тізімді қысқарту үшін ашаршылықпен күрес жөніндегі комиссия құрылып, бірқатар шаралар қабылданды. Ұлт зиялылары бұл туралы ашық айтты, жазды. Бірақ қолдан жасалған қасіретті күн санап артқан адам шығынын алдын алу оңай болмады. Адамның өзі психологиясы өзгереді. Әрбір психолог айтады, мына күндегінде стресс болған кезде адамның өзі психологиясы өзгереді. Адам адам болмай қалады. Сондықтан осы 20-шы жылдарда, 30-шы жылдарда каннибализм фактілері болды. Деректер бар. Деректер де бар, фотосуреттер де бар. Бұл енді каннибализм деген енді адам мәдениетінде бір табу ғой. Солай ғой. Мына христианда да, мұсылманда да сондықтан көп айтылмайды. Бұл тым ауыр деректер, оны тарихшылар білет, зерттеушілер білет. Аштық салдарынан қаншаманы, қаншама бала көз жұмды, қаншама қазақтың ошағы сөнді, қаңғыған жетім көбейді. Кейбір деректерде 1921 жылғы қараусыз, аш жалаңаш қалған бала саны 128,000-ға жетсе, жылдың аяғына қарай бұл көрсеткіш 358,000-ға, ал 1923 жылдың басында 408,000-нан асады. Қазақ таласындағы жан түршігерлік оқиғалар кезінде Еуропа тіпті сонау мұхиттың арғы жағына дейін жетті. Сол кезде қазақ балаларына көмек қол ұшын созған шетелдік ұйымдар мен қорлардың болғанын айта кету керек. Бірақ бұл туралы жарияланбады. Кеңестік Ресейде осындай ашаршылық болып жатқан бүкіл әлем біліп, көптеген елдер көмек көрсетуге әрекет жасады. Еуропалық елдер бірігіп қайырымдылық ұйымдарды жасап бізге көмек көрсеткен Америка көмек әкімшілігі деген болған сондай ұйым оны болашақ Американың президенті Гувер басқарған өзі келген кеңес Ресейге мына Қазақстанда да оның бөлімдері болып көптеген біздің мына қазақ балаларын сақтап қалды аштықтан сол Американың ұйымы Американың сол Гувер президент болғасын бүкіл жинаған өзінің қорларын жинап ол өзінің мына кітапханасын жасады. Қазір ол сол Гувердің атымен аталып жүр. Гувер кітапханасында көптеген мына кеңес Ресейдің тарихына қатысты, сонымен бірге мына Қазақстанға қатысты көптеген құжаттар бар. Америка Құрама Штаттары Мэриленд университетінің профессоры Сара Кэмерон Қазақстандағы аштықты зерттеген және оған батыс әлемнің назарын аудартқан алғашқы америкалық тарихшы.
Олы осынан бірнеше жыл бұрын Қазақстан архивтерінде жұмыс істеді. Аштық жайлаған дала атты кітап жазып шығарды. In Kazakh archives, I worked in particular in the Kazakh presidential archives in Almaty. Мен Қазақстанда, Алматыда, Алматы облысында архивтерде жұмыс істедім. Ғалымдармен кездестім. Әсіресе Алматы кітапханасынан көп дерек табылды. Олар 1920-1940 жылдар аралығын дейді. Сол кезде совет ғалымдары не ойлады, не жазды? Осы бағытта көп жұмыс істедім. Мен зерттеген тақырып шын мәнінде жан түршіктіреді. Себебі аштықтан әрбір үшінші қазақ ажал құшты. Әсіресе балалардың тағдыры қиын болды. Қаншама бала жетім қалды. Ата-анасының оларды асырауға мүмкіндігі болмады. Бұл шынында өте ауыр жағдай. Бұған сөз жоқ, сол кездегі режим себеп болды. Осылай Қазақ даласында кеңес үкіметі орнады. Бірақ бұнымен қызылдар уәде еткенде қой үстіне бозторғай жұмыртқалайтындай мамыражай заман орнаған жоқ. Алда Қазақ елін тағы бір үлкен алапат, кіші қазан төңкерісі, күштеп ұжымдастыру науқаны күтіп тұрды. Үшінші ашаршылық ол Голощекин жасаған ашаршылық. Бұл алғашқы екі ашаршылықтан да пәленбай есе асып түсті. Ол малы бар, үйі бар, күйі бар, Қазақ деген халықты көре салысыменен 1925 жылы Қазақстанға келе салысыменен Сталинге хат жазды. Қазақстанда ешқандай революция болмапты. Бәрі баяғыша тұр. Бұл жерде социализм құру мүмкін емес. Оны құру үшін алдыменен Малый октябрь дегенді жасау керек деп хат жазды. Сталин дұрыс деп қол қойды. Неге соның салдарынан 28-ші жылы Қазақтың малын тартып алу компаниясы басталды. 30-шы жылдары Қазақ аспанын тағы да қара бұлт торлады. Кедей нанынан, бай малынан айырыла бастады. Сталин Қазақстандағы жағдайды біліп отырды. Себебі оған бәрін жеткізді. Ал ел ішіндегі аштыққа Голощекиннің қатыгез саясаты себеп. Бірақ ол да Сталиннің бұйрығын орындады. Коммунизмге сенді. Ақырында өзі де сол саясаттың құрбаны болды. Ал неге қатыгез саясат жүрді? Бұл жағы енді ақылға қонбайды. Сол кезде 1,5 миллион адам аштан өлді. Ал басқа елдерде неге олай болмады? Біз бұны да анықтауымыз керек. Мысалы, Түркіменстан мақта өндірісімен айналысты. Ал Қазақстан азықпен қамтамасыз ететін аймақ болды. Сталин жіберген адамдар азық тапшылығын қолдан жасады. Сондықтан Қырғызстан, Түркіменстан қазақ сияқты қиналған жоқ. Жалпы 19-шы ғасырда қазақ елінің жағдайы жақсы болды, дамып келе жатты. Ал 30-шы жылдары керісінше 20%-ға кеміді. Бұл аштықтың зардабы орасан болғанын айғағы. Көбіне қоғамның әлжуаз топтары қырылды. Қаралы тізімге, қаралы көшке ілескендердің қатары күн санап арта берді. Жетісу, Шығыс Қазақстан тұрғындары Қытайға, елдің батысындағылар Түркменстан, Ауғанстанға қарай үдере көшті. Олардың да нақты саны беймәлі. Енді мен әкемнің айтуы бойынша маңыраған мал болған. Ботпай деген байда 40 мың қой болған. Адам бай тұрсын дегенде 18 мың жылқы болған. Жәңгір төреде 17 мың жылқы болған. Мың жылқы, 5 мың қой, 10 мың қойлар тіпті жыртылып айырылады ғой. Қазақты қойын алып алды, енді жылқысын алды. Жылқысын алғандағы басты мақсат аттан айырылған халық қазақ. Ол көтеріліске сенмейді. Көтеріліске шықпау үшін бүкіл жылқын тартып алды. Тартып алды. Қазақтар ауыл ауылда жаяу қалды. Ал қазақтың аты деген сөз қазақтың қаруы, басты қаруы. Тіпті маңқа деген ауру шықты деп ауыл ауылда тартып тастады. Қырып тастады аттарды. Бұл Кәмел Жүністегінің бастамасымен түсірілген деректі туынды. 1989 жылы таспалана бастаған фильм 30-шы жылдары Ақсу аюлыда болған қасіретті баяндайды. Жайлауы жылқы малға, қорасы қойға толы болған шет ауданның шерлі шежіресін сол кездердің куәсі болған көнекөз қариялар ашық айтып берген. Біз керемет болашақ орнатып жатырмыз, орнатамыз деп халықты сендіріп, халық соған сенді. Сенбеген адамдар да болды, сенбегендер де атып тастады. 31-ші жылы ату басталған осы жерде. Шеттің басында, әуелінде шеттің басында 6 адамды атқан ең кереметтерін. Одан кейін 32 адамды атқан. 31-ші.
Мына жерде Қостанқол күйген сай деген жерде 27 адам тапқан. Тәсбих дегеннің көтеріліс ұйымдастырдым деп ешқандай көтеріліс жоқ. Барлық наразылық қана. Өзін атқан. Ажар деген Азербайджан баласы атқан. 14 жастағы Нұрлан деген баласы атқан. Сақай деген келіншегін атқан. Сақайдың 1 жастағы баласы атқан. Не сұмдық? Тұқым болмасын деп. Солардың жатқан жері мен ғана білетін. Маған көрсеткен адамдар осы 30-40 жыл бұрын біреу қойған жоқ. Осы жерге 9 адамды атты. Біздің туған туысқан бауырларымыз. Сонда мен комсомол едім. Сен комсомолсың деп, мынау таудың ана таудың үстіне мені қарауға қойды. Мен сол жерде қарап тұрдым, осы жерге соларды шешіндіріп, осы жерде атты. Қазақ даласында бұрын-соңды бұндай қырғын болған емес. Қызылдардың қатыгез саясатының салдары қазақ үшін Ақтабан шұбырындыдан асып түскен ауыр сынақ болды. Осылай көшпелі ел отырықшы қоғамға айналды. Тапқан таянғанын үкіметке тапсырып отырды. Дәл солтүстікте Қазақстан Ресей Федерациясының бір республикасы болатын. Ал Ресей Федерациясының заңдары бойынша алдында 100 малы бар шаруа кулак болып эсептелетин. Ол 100 малды бир адам багып жүрөтүн болсо, кулактын кулагы болуп жатат. Өйткөнү сен канаушы таптың өкүлү дейтин сени. Дәл сол чыгарылган большевиктердин заңына немесе каулусуна казактардын барлыгы элинди деуге болот. Шынтуу айтына келгенде, түк малы жок, казак жок болатын. Өйткені, егер де сенің бір 40 шақты қойың болмаса, бір-екі ірі қараң болмаса, далада көшпелі қауымда өмір сүру мүмкін емес болатын. Кеңес үкіметі капиталистік мемлекеттерді басып озуды көкседі. Аграрлық елден индустриалды мемлекетке айналамыз деп ұрандады. Елден тәркіленген ет пен астықты шетел асырып, одан түскен ақшаға зауыттар салу басталды. Индустриализация өткізу үшін мына әскери өндірісті көтеру үшін шетелден құралдар, станоктарды алу үшін қаражат керек болды. Ол қаражатты тез алу көздерін көрмеді станок. Оның жалғыз сол тапқан амалы мына ауыл шаруашылығы өнімін шетелге сату. Ал енді сондай керемет біздің енді Кеңес одағының ауыл шаруашылығы керемет дамыған деп айтуға болмайды. Сондықтан ол күштеп шаруалардан мына күштеп бүкіл артық өнімді тартып алу жүйесін құру керек болды. Сондықтан осы колхоздар идеясы пайда болды. Тарихи деректерге сүйенсек, сол кездері Қазақ даласында 40 миллиондай мал болған. Аларға 3 жыл салып небәрі 4 миллион басқана қалған. 29 жылы қуғында алып, дүние мүлкі тәркіленіп, кедеймен кепшіктің қолына билік дейді деген кезде соның салдарынан туындаған аштық. Енді бай тегін адам емес. Бай жайлаудың жайын біледі. Бай малдың жайын біледі. Бай елдің жайын біледі. Халықты асыраудың жолын білетін ақылды адамдар болған бай деген. Енді сол байды құлақты құртып, орнының барлығын кедей кепшікпенен теңестіреміз деген құрам болды да, сосын байдан айырылғаннан кейін, бас иесінен айырылғаннан кейін қазақтың берекесі кетіп қалды шынын айтқан кезде. Өйткені бұрын бір адам айтып жұмсағанда кәдімгі ешқандай қарсылықсыз орындалатын шаруалардың барлығы енді кедейдің кеңесіне келіп түсті. Кедейдің кеңесі бітпейді деген сөз содан қалған. Күнде кеңесіп жүрген кезде малға кім қарайды, жанға кім қарайды. Осылай байлардың көбі жер аударды. Ал кеңесің саясатына қарсы шыққандар үштіктің шешімімен сотсыз жазаланды, атылды. Қызылдардың бұл саясатынан наразы болған халық жаппай көтеріліске шықты. 380 көтеріліс болды Қазақстан бойынша. Өйткені алдындағы малын қолдағы нанын тартып алып жатқан кезде кім шыдайды? Көтеріліс шыға келді. Және оларда қару жоқ болды.
Көтөрүлүш чыккан кезде Голощёкин куанып кетти. Мынекей тап күрөсү башталды. Энди Октябрь революциясы, кич октябрь башталды. Нагыз революция башталды деп мәз болду. Ягъни каруулу ГПУ, каруулу жаңагы әскерди каруусуз халыкка каршы салды. Салдарынан көтөрүлгөн нанын коргоп, малын коргоп, бала чагасын коргоп көтөрүлгөн халык тагы да кырылып калды. Мынекей биз сол Казакстанды тастап, сонун Казакстандын батысынан Карагалпастанга карай 3-4 асып көчкөн элдин баласыбыз. Биз сол жакта өмүргө келдик. Аштыктың зардабын тартпаған ауыл, қиыл заманның қиындығын көрмеген қазақ қалмады. Ғабит Мүсірептің бір сол кезде комиссия құрамында осы арқалықтың Қостанай даласына келген кезде ауыл, ауылдың барлығы үйлер тұр, қаңырап, киіз үйлер қаңырап, ауылдың қарнесімен. Я мал жоқ, я жан жоқ, я ит жоқ, үретке дым қалмаған. Міне, кәдімгі қанадай қырылған ғой. Енді соның барлығы мысалы барды да енді бір көм тастатып кетті ғой мысалға. Оның қанша, ал енді оны анықтау үшін сондай ауылдарда қанша не тұрғаны ол архивтерде патшалық Ресейдің кезіндегі халық санағында бәрінде тұр. Ондай ауылдар қазақ даласында өте көп еді. Тіпті туыстармен түгел қырылып артында тұяқ қалмағандары көп болды. Адам шығынның артуына сол кездері кең тараған індет қосымша себеп болды. Ақмола облысында бір станцияда 3000 адам тұрғаны айтылады. Ашаршылықтан кейін 3000 адамнан қалғаны 200-ден астам ғана адам қалған. Мінекей бұл сол 30-шы жылдардағы ашаршылықтың алапат болғанының дәлелі. Біз көбінесе айтамыз ғой, жартысы қырылды деп. Ол бер жағы жартысы емес, түгелге жоқ қырылып қалған ауылдар болды. Қаншама адам көмусіз қалды. Сүйектері сайын далада шашылып қала берді. Шамасы келген жұрт амалдап жүріп жақындарын жер қойнына тапсыруға тырысты. Алла тағала марқұмдардың рахматына алып, ер шапағатына бөлегесін Алла тағала. Елімізге амандық, қала жұртымызға тыныштық беріп Алла тағала. Рахмет ия я архамар рахим. Осы жерде енді жолды бері қарата. Осы тұрған жеріміз өзі біз қазір сол гүлдің үстінде тұрмыз. Онда алғашқы 31-ші жылы 32-ші жылы алғашқы бетінде қырғада алған адамдар да мүмкіндігінше жерлеуге болған. Әлдері келген, мүмкіндігі келген. Қайбір қабір дейсіз, сондай тіл көдіреді. Жер ұшақтай ғана мындай қазық дейді. Осындай қазықта әйтеуір бетін жасыра бердік қой дейді. Бұл шет ауданның орталығы Ақсу Аюлы елді мекенінің орталығындағы қора. Ауыл ақсақалдарының айтуынша, бұл жерде 1931-32 жылдары аштан қайтыс болғандар жерленген. Біз ауыл ақсақалдар мен ауыл айналасындағы кезекті бір зиратқа бет алдық. Мені келдік. Осы жерде мені. Үлкен оба болған осында. Осы жерде көрдіңдер ме? Мені, мен әкеп қойған тасы мынау. Өзім ұшатсы қалмас. Көші жүрген болсаң, ауылда тек қана көшесін жинап кел. Онда ауылда жалғыз-ақ көше болған. Жалғыз-ақ көше. Бағана жүрген көше болған. Ол бас аяғы да кішкентай ғана, ондай емес. Сол көшенің ортасынан 425 сағын жинап алған.
Үйіп жатқан ғой жеті қат кәрімей. Ол енді қайта жинап алғаны, жинап алғаны. Ал ана жанасы папасы деген ақсақалай тұрды, сары жіптеген өзек бар, шөп шығатын жер. Кейін шөп шауы келген шөп шауын алып кетті жаға жерді. Адамның бөлігі сондай бітіре жатқаны сондай. Сүйекті де алмады дейді. Ал бұл ауыл азаматтары атылған және жерленген жер. Уақыт өте олардың тізімі де белгілі болды. Әдегенде осы жерде бір 5-6 аштан өлгендер жерлеген. 5-6 көбіміз. Әкелерімнің айтуымен. 37 жылдың декабрьдің 3-ші күні 20 адамды атқан. Ашық өтіп жерлеген. Иә. Аштық Ресей, Украина, Белоруссия елдерінде жайлады. Сол кезде кеңес үкіметі бойынша 7 миллион адамның қырылғаны туралы дерек келтіріледі. Біздегі мәлімет қандай? Тарихшы Еркін Әбілдің айтуынша 21-ші жылы шамамен 1 миллион. 30-ші жылдары 1,5 миллионнан 3 миллионға дейін адам көз жұмды деген мәлімет беріліп келді. Бірақ бұл да нақты емес. Сол кезде ашаршылықтан кейінгі болған санақ Сталинге онша ұнамай, оны құпияландырып, бүкіл санаққа қатысқан адамдар репрессияға ұшыраған, оны білеміз біз жақсы. Сондықтан бұл да әртүрлі әдістермен жасалған цифрлер. Екі санақты салыстырып, жалпы мына шетелге кеткенде қазақтардың да саны әртүрлі. Кеңес үкіметі аштық құрбандарының статистикасы түгілі. Ашаршылық деген сөздің өзін тарих беттерінен алып тастап отырды. Сондықтан шынайы деректер одан әлдеқайда көп болуы мүмкін. 37 жылы 1 миллион 900 мың қазақ қалды деген дерек болды. Бірақ ол дерек жарияланбады. Содан кейін 37 жылғы ақиқатты көрсеткен статистика жойылып, 39 жылы тағы бір санақ өткізеді. Ол санақтың нәтижесі бойынша тірі қалған қазақтардың саны 2 миллион 300 мың деп көрсетілген. Көптеген тарихшылар бұған сенбейді. Сол 37 жылғы санаққа сенеді, жойылып кеткен санақ. Өйткені неге жойды оны? Большевиктер. Ол өйткені ашаршылық кезінде жойылып кеткен халық, ол тіпті орасан көп болып тұр. Тек қана бір Қазақстанның өзінде 5 миллионның ояқ бұяғында болып тұр. Нағасты түрлі деректерді жинақтаған кезде осындай сан шығып отыр. Смағұл Елубайдың айтуынша оған сыртқа кеткен 1 миллион қазақты қосу керек. Сонда 10 миллион төңірегінде болған қазақ 6 миллионға азайған. Жалпы құрбандықтың несі үлкен. Оны тұңғыш президентіміз елбасы дүниежүзілік қазақтардың құрылтайында айтқан болатын. 3 миллионның үстінде 4 миллионға жуық жалпы біздің қазақтан айырылдық. Көбісі шетел асып кеткені бар, қуғындалғаны бар, сотталғаны бар, асылғаны бар деген сияқты үлкен қасірет әкелді 20-шы ғасыр деген. Демек бұдан шығатын түйін не? Үлкен құрбандықтың болғаны анық. Қалай болғанда кеңестік елдердің ішінде ең көп қырылғаны қазақ болып отыр. Ал 20-шы ғасырдың зұлматына мемлекет тарапынан саяси әрі әділ баға беру үшін ғылыми әрі кешенді жұмыс жүргізу керек. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың бастамасы менен архив материалдары жариялана бастады. Ең алдыменен Қазақстандағы архив материалдары жариялана бастады. Және бір жақсы ұсыныс болды, жақында сенатта айтылды ол ұсыныс. Ресей архивтеріндегі, Қазақстан архивтеріндегі осы ашаршылыққа байланысты деректерді жеке кітап қылып басып шығарайық деген ұсыныс болды. Бұл өте тамаша ұсыныс. Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев тәуелсіздік бәрінен қымбат атты мақаласында ашаршылық тақырыбын мұқият зерделеу арқылы оған мемлекет тарапынан тиісті баға берілгені жөн деген еді. Мемлекет басшысының айтуынша қазіргі ала-құла деректер мен әртүрлі көзқарастар қоғамда адастырады. Ертең тарих оқулығы жазылғалы жатыр. Мемлекет басшысы арнайы тапсырма берді. Тарих жаңа осы кәдімгі шетелге арналған Қазақстанның орта білім, жоғары білім жаңағы несіне арналған тарихи оқу. Сол тарихи кітаптың, сол оқулықтың ішінде кәдімгі мойындалған тарихи анық шынайы дерек керек.
Ашаршылық тағырыбы жуырда парламент сенатының төрағасы Мәулен Әшімбаевтың төрағалығымен өткен жиында жан-жақты талқыланды. Алда атқарылатын ауқымды істер пысықталды. Жауапты министрліктер мен ғалымдар жұмысы жүйеленді. Тарихи тақырыптарға қатысты қоғамдық ой ғылыми пікірге негізделу керек. Осынау нәубет жылдардың ашылмай тасада қалған тұстары әлі де болса көп. Сондықтан ашаршылық тақырыбына қатысты жүйелі тарихи фактілерге сүйенген терең әрі жан-жақты зерттеулер керек деп есептейміз. Алда үлкен жұмыс күтіп тұр. Сондықтан тарихшыларға, ғалымдарға үлкен жауапкершілік, үлкен міндет жүктеліп отыр. Ең бастысы, ақтаңдақтардан анықтау басталып кетті. Қолдан жасалған әрекет деу үшін мысалы Сталиннің өзінің жазған құжаттары керек, немесе орталық билік органдарының сондай сөз жазылған дәлел болу керек. Әйтпесе бұл тек қана жай әлгі сөз болып қалады. Біз енді өкінішке орай көп эмоцияға кетеміз осы мәселені талқылаған кезде. Бұл расында да енді үлкен трагедия. Мына құжаттарды оқу өте қиын эмоциясыз. Бірақ ғылыми зерттеу бұл объективті болу үшін эмоцияны қалдыру керек осындай зерттеуде. Бұны әрбір біздің айтылған сөз құжаттармен дәлелденуі керек. Тәуелсіздік жылдары көптеген архивтер ашылды. Қазірде құпия деректерді қол жетімді ету қолға алынды. Сонымен қатар Ресей, Өзбекстан, Қырғызстан архивтеріндегі деректерге қол жеткізу керек. Еуропа мен ақш архивтерінде көптеген мәліметтер бар. Архивте біздің кезіндегі мына бай құлақтардың жаңағы кәмбескелеу кезі, коллективизация, қалқоздастыру кезі, одан кейінгі мына социалистік құрылысты жүргізудің кезең-кезеңі деген нелерде совет өкіметіне қарсы шыққан көтерілістер болған, соларға қатысқан адамдардың барлығы саяси тұрғыда айыпталып, олардың аты жөндеріне дейін барлығы қара тізімге алынып, олардың ұрпақтарына дейін кәдімгі қара тізімге алынған сондай деректер бар. Қаншама адамның қуғынға ұшырағанын, қанша сатылғанын, қанша адамның аштықтан, жұқпалы аурудан көз жұмғанына тек архив деректері арқылы көз жеткізуге болады. Кейбір құжаттар сол кездері жойылып кетті, ал кейбір аймақтарда құжаттандыру мүлде жүрген жоқ. Аштық қазақ халқына қалай әсер етті? Ең алдымен көшпенді дәстүрлі қоғам күрт өзгерді. Елдің жартысы өзге өңірлерге қоныстануға мәжбүр болды. 1 миллион адам шетел асты, бірі қайта оралды, қалғаны сыртта тұрып жатыр. Аштықтың зардабы тірі қалғандардың ұрпағына кері әсерін тигізді. Ал бұл оқиғаға қандай баға беруге болады? Мен бұны ұлтқа қарсы жасалған қылмыс деп ойлаймын. Ғалым Рафаэль Лемкин кеңестің бұл әрекетін геноцидке теңейді. Себебі бұл сол кездегі саяси топтардың ісі. Ал мен өз басым қазақтарды әди ғырт деген деректі таппадым. Оған нақты дәлелім жоқ. Сондықтан бүгінгі ұрпақ бұның бәрін білу керек. Ақиқат айтылуы тиіс. Мысалы, батыста, Америкада бұл туралы ақпарат өте аз. Бізде үндістер тақырыбы көтеріле бермейді. Қазақстанда да солай болды. Украинадағы сияқты онымен ғылыми тұрғыда айналысқан арнайы ұйымдар болған жоқ. Ашаршылық демографияға үлкен соққы болды. Егер аштық болмағанда қазақтың саны 60 миллион, тіпті кейбір болжамдар бойынша 100 миллионға жуықтауы мүмкін еді. Израиль халқы 6 миллион жаңағы жаһандық екінші жаһандық соғыс кезінде құрбан болғандарды 1 миллион тік тұрып есіне алады, тағзым етеді. Бізге де сондай тағзым жасайтын бір амалдар қажет. Өйткені тәуелсіздік ол кейде көп адам айтады, өзінен өзі келе салды, опамай алы салды. Олай емес, қаншама құрбандықтар болды. Ол ғасырға солай баға беріліп, сол жабылып отырды. Мына 21-ші ғасырдың жас ұрпағы, жас тәуелсіздіктің жас буыны, ол артқа қарайлай бермеу керек. Дәл осыдан 100 жыл бұрын басталған және одан бергі жылдары болған ашаршылықта қазақ халқы тең жартысынан айырылды.
Бұл тұтас халықтың басына түскен үлкен қасірет болғаны сөзсіз. Ал сол азалы жылдардың ақтаңдақтарын анықтау, оған әділ баға беру бүгінгі ұрпақтың қасиетті борышы. Ол ұлт жадында келер ұрпақтың есінде мәңгі сақталуы тиіс. Бұл ең алдымен тәуелсіздікті одан әрі нығайту үшін, тарихи сананы жаңғырту үшін маңызды.